Соңғы кездері Қазақстандық жолдардың сапасына қатысты жиі сын айтыла бастады. Президент те бұл мәселеге назар аударып, жағдайды бақылауға алуды тапсырды. Жол сапасы мәжіліс қабырғасында да көтерілген болатын. Депутаттар жол құрылысына пайдаланылатын материалдардың сапасына сын айтты. Жол салушылар Қазақстанда шетелдік нормаларға сәйкес енгізілген жаңа стандарттардың талаптарына сәйкес келмейтін материалдармен жұмыс істейді. Алайда барлығы бірдей депутаттың пікірімен келіспейді. Мәселен, мына құрылыс материалдарын сынауға жауапты институт өздерінің жұмысына сенімді. Біздің шикізат барлық сапа стандарттарына сәйкес келеді деп отыр. Олардың айтуынша, мәселе басқада. Бұл құрылысты жобалайтын және оны салатын, сондай-ақ жобаларды сараптау, сапаны бақылау мен техникалық қадағалау кезіндегі мамандардың біліктілігі мен тәжірибесіне қатысты. Елімізде жол құрылысына пайдаланылатын материалдар қандай технологиялар бойынша өндіріледі? Қазақстандық шикізаттың сапасын кім тексереді? Бұл туралы өнеркәсіп бағдарламасында таратып айтайық. Қазақстандық жолдардың сапасы бүгінде жиі айтылатын мәселе болып тұр. Бұл тақырып мәжілісте де назардан тыс қалған жоқ. Әсіресе депутаттар отандық шикізат өндірушілердің атына сын айтты. Мәжілісмендер құрылыс материалдары өндірісінде заманауи талаптар ескерілмейді. Ол ескі тәсілмен шығарылады дегенді алға тартып отыр. Көбіне мемлекеттік сатып алуды өткізу кезінде ең төменгі баға мен тапсырысты орындаудың ең қысқа мерзімін ұсынатын мердігерлерге басымдық беріледі. Бұл жерде автожол салушы жаңа технологияларды қолдануға мән бермейді және өз қызметкерлерінің кәсібилігіне қатаң талап қоймайды. Сондай-ақ құрылыс нысандарын қабылдайтын тексеруші құрылымдардың мамандары да өз ісін жетік біле бермейді. Ал автожолдардың сапасын тексеретін ғылыми зерттеу институтының мамандары мәжіліс депутатының пікірімен келіспейді. Олар жаңартылған әлемдік стандарттарды ұдайы қадағалап отыратындарын айтады. Біздің стандарттар еуропалық, америкалық, ресейлік стандарттардың талаптары мен сынақ әдістемесіне сәйкес келеді. Қазіргі уақытта жол саласында 87 стандарт бар. Оның ішінде 36 стандарт еуропалық, америкалық және ресейлік стандарттармен сәйкестендірілген. Сонымен қатар, біздің институт жаңа технологияларды, жаңа материалдарды енгізумен айналысады. Сондықтан барлық стандарттар жаңартылып отырады. Өндірушілерде жоғарыда сынмен келіспейді. Мәселен, Қарағандыдағы фракциялық қиыршық тас шығаратын кәсіпорын өкілдері өнімдерінің сапалы екенін айтады. Біздің компанияның құрылымында аккредиттелген сынақ зертханасы бар. Осы зертхананың қызметкерлері ауысым сайын шығарылатын өнімге талдау жүргізеді. Ауысым кезінде екі рет сынама алады. Осы арқылы біз шығарылатын өнімнің фракциялық құрамын, ұсақтылығын, яғни материалдың беріктігін тексереміз. Бұдан бөлек тастардың аязға төзімділігін ай сайын қадағалап отырамыз. Сонымен қатар, біздің компания өндірілетін өнімдерге пайдаланылатын тастарды Қазақстанның әртүрлі зертханаларына жібереді. Жол құрылысы кешенді процесс дейді сала мамандары. Сондықтан жол төсемінің сапасына жол салушы компаниялар да жауапты. Егер олар жобалық сметалық құжаттамаға сәйкес келмейтін компоненттерді қолданса, әрине жол қабаты көрсетілген мерзімге дейін шыдас бермейді. Жол құрылыс фирмалары жол төсемін салу үшін сапалы өнім сатып алуға тырыспайды. Заңнамадағы кейбір олқылықтардың арқасында олар қытайлық жылжымалы кешендердің көмегімен қажетті шикізатты жол бойынан қазбалап береді. Оның сапасына тағы қарамайды. Соңғы уақытта бұл барлық жерде, оның ішінде өткен жылы Қарағанды облысында шоғырланған барлық ірі құрылыс трассаларында, республикалық ірі жобаларда байқалып отыр. Неліктен құрылысшылар қытайлық жылжымалы кешендерді пайдаланады? Бұл да мәселе. Қазір Қазақстанда ол кеңінен қолданылады. Олардың көмегімен автожолдарға тексеру жүргізіледі. Ол жолдың тегістігін, кедір бұдырын, сондай-ақ жол бетіндегі жарықтарды өлшеуге арналған. Бізде арнайы құрылғы жолдың тегістігін өлшейді. Арнайы лазерлер бар. Ол жолдың жиегінен бастап жалпы 3 метрге дейінгі ұзындықты қамтиды. Мына жерге арнайы камера орнатылған. Ол әр 10 метр сайын жолды түсіріп отырады. Қалған жұмыс кеңседе жалғасады. Кешенді тексеру үшін көше жолдары желісін басқару жүйесі де қолданылады.
Бұл автомобиль жолдары мен көше жол желісін басқару процесін жүйелеуге мүмкіндік береді. Яғни жобалау, құрылыс, қайта жаңғырту, жөндеу, жол төсемін күшейтуден бастап, оның барлық циклын қамтиды. Яғни жөндеу жұмыстарын дұрыс тағайындауға және тапсырыс берушіге қандай учаскелерде қандай іс-шаралар жүргізу керектігін көрсетуге мүмкіндік береді. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің өкілдері өз кезегінде құрылысшылар тек отандық материалдарды пайдаланады және сала импорттық өнімге мұқтаж емес дегенді айтып отыр. Қазақстанда автомобиль жолдарын салу үшін қажетті инертті материалдар өндіретін мыңнан астам карьер бар және ол барлық нормативтік құжат талаптарына сәйкес келеді. Ыстық асфальт бетон қоспасына қиыршық тас, минералды ұнтақ, битум қолданылады. Минералды ұнтақты 10-нан астам зауыт шығарады. Елімізде 4 битум зауыты бар. Мысалы, қазір елімізде 15 автожол жобасы қолға алынды. Оларды жүзеге асыру үшін жол салушыларға миллиондаған тонна қиыршық тас, битум мен бетон қажет. По территории республики. Республика бойынша біздің негізгі өңірлерде қазір жол құрылыс жұмыстары толық ауқымда жүріп жатыр. Негізінен орталық оңтүстік бағыт. Қарағанды, Жамбыл, Алматы облыстары, Шығыс Қазақстан облысы, Қостанай облысы, Ақтөбе облысы, Атырау облысы, Батыс Қазақстан облысы, яғни барлық өңірлерде ауқымды құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Жолдарды салу кезінде өңірдің климаттық жағдайлары есепке алынады. Мысалы, елдің солтүстігіндегі жол төсемдерінде әдетте аяздан кейін жарықтар пайда болады, ал Қазақстанның оңтүстігінде қатты ыстықтан асфальттің беті толқынданып кетеді. Бұған жол бермеу үшін зерттеу институты метеостанциялардың деректерін талдап, өңдеу негізінде ұсыныстар әзірледі. Сонымен қатар жол салушылар барлық материалдарға зертханалық зерттеулер жүргізеді. Осыдан кейін техникалық қадағалау қызметінің келісімі керек. Егер бәрі дұрыс болса, материал процеске жіберіледі. Технологиялық процесс кезеңінде жабдықтар мен жол құрылыс техникаларының техникалық ерекшелік талаптарына сәйкестігі тексеріледі. Мысалы, егер асфальт бетон қоспасын алсақ, онда ең алдымен қоспаның тиісті температураға сәйкестігі тексеріледі. Ол 120 градус ыстықтан төмен болмау керек. Содан кейін жол төсемінің қалыңдығы және тағы басқа талаптар сәйкестігі тексеріледі. Кезінде елімізде автожолдарға диагностика жүргізіліп, битумның сапасы тексерілді. Содан кейін материалдың номенклатуралық үлгілерін кеңейту туралы шешім қабылданды. Асфальт бетонды полимерлермен модификациялаудағы мақсат шикізаттың әр түрлі температураға төзімділігін арттыру, яғни бұл икемділік пен жоғары беріктік. Битумды полимерлермен модификациялау битумдардың биологиялық қасиеттерін жақсартады, жұмсарту температурасын жоғарылатады. Елімізде битумды Ақтаудағы мұнай өңдеу зауыты өндіреді. Онда жылына 400 мың тонна материал, сондай-ақ 120 мың тонна модификацияланған битум шығарылады. Ол жол төсеміне төзімділік, серпінділік береді. Табиғи қасиеттері бойынша ең тиімдісі қаражанбас мұнайы. Оның шайырлығы жоғары, парафиндердің мөлшері төмен. Есесіне, күкірттің мөлшері жоғары болғандықтан ерекше сапаға ие. Бұл соңғы өнімге жақсы әсер етеді. Өндірілген битум тек ел ішінде қолданылады. Мәселен, өткен жылы материалға ішкі сұраныс миллион тоннадан асты. Осы көлемнің 1/4 бөлігін Ақтау зауыты қамтамасыз етті. Шығарылатын өнімнің сапасын бақылау өндірістің барлық сатыларында жүргізіледі. Зауыттың орталық зертханасы Қазақстан заңнамасына сәйкес аттестатталған және аккредиттелген. Сала мамандарының айтуынша, егер жол процесінде әр буын барлық сапа стандарттарын сақтаса, онда жолдың бетон жабыны ширек ғасырға, ал асфальт 18 жылға дейін қызмет етеді. Депутаттар өз кезегінде жол салушыларды таңдау тәсілін өзгертуді ұсынады. Қызмет көрсету құнының төмендігін емес, құрылыс компаниясының тәжірибесімен жасаған жұмысының сапасын ескеру керек. Бұдан бөлек жаңа технологиялар мен материалдардың тізілімін жасау қажет.